Фариза Оңғарсынова анама. Кеудеңде мені тербеттің, жас шығып енді көктеді. Мінекей мен де ер жеттім, еңбегің бекер кетпеді. Өмірде мынау ең жақын аяулым сенсің, анашым. Болмаса мейлі зор даңқың, мен үшін бірақ данасың. Мейірім төккен нұр жүзің тұрғандай сезем жанымда. Адал бол деуші жұлдызым, сақталды сөзің жадымда. Игі еңбек түп осау, дер көргендер еміс ағашын. Қартаймай, мәңгі жасай бер, мәңгілік күндей анашым. Аналарға арнау. Анасыздар, әр үйге панасыздар. Бала десе от болып жанасыздар. Сәтті басы ұрпағым мерейтасым, қыз күлкісін сусын қылып қанасыздар. Анасыздар, ақ еділ жайықсыздар. Жүзе алмайды өтінде қайықсыздар. Мазаттатын жүректі от лаулататын, әр үйдің көне десе лайықсыздар. Өр десе де сіздерді лайықсыздар. Төр десек те сіздерді лайықсыздар. Ер десек те сіздерді лайықсыздар. Зор десек те сіздерді лайықсыздар. Қадыр Мырзали, ана. Бәрі де ана бір өзіңнен басталды. Сен деп жаздым алғаш өлең дастанды. Қуандым ба, өзің бар деп қуандым. Жыладым ба, өзің жоқ деп жастамды. Бәрі де ана бір өзіңнен басталды. Жанарыңнан көрдім алғаш аспанды. Еркелесем бір өзіңе еркелеп. Жасқандым ба, тек өзіңнен жасқандым. Алғашқы дәм, ол да сендік сүт еді. Ақ сүт берген қашанда үміт күтеді. Отанымның өзі сенен басталып, жауларыма жеткен жерден бітеді. Төлеген Айбергенов, ана. Арманыңды ақтармын ба, жүрегімде тербесем. Айға сіңлі қарындассың, қасиетті жерге сен. Мен өзіңді теңдесі жоқ құдірет деп түсінем. Сенді қуат мың есе артық жердің тарту күшінен. Сұлу әлем, әлем сұлу сен жаратқан адаммен. Көк жолының қарсылығын қағып тастап барам мен. Сенді қуат болар бәлкім басын еді көк маған. Әркез сенен туғанымды есіме алсам тоқтаман. Ал ұмытсам, ұмыт болып қаларымды білемін. Ұмыт қалмау үшін менің шар құрады жүрегім. Шат жүріп-ақ қас қаққанша боламын мен шерменде. Жетім емес, кей ананың жетімдігін көргенде. Көз алдымда жас дөңгелек булығады ызадан. Маған тіпті сөз келмейтін ұяттардан қызарам. Бұл дүниеге онсыз дағы кеткен жоқ па көбесең. О аналар, кей пасықты жаратасың неге сен? Тас бауырлар дүниеге келсін де тез кетсін де. Әлді өзгелер ондайлардан жиіркенсін дейсің бе? Қай кеудені жылытады лыпылдаған отпенен. Өз кеудесін жылытуға құдіреті жетпеген. Анаң саған керек болса, балаңа да сен керек. Кезекпенен ауысатын ғұмыр ғой бұл дөңгелек. Ана керек, о адамдар, ана керек адамға. Анасыздар аң сияқты күн кешіп жүр ғаламда. Пікірімді ұнатпаған таптықта дер дананы. Даналықтың қажеті жоқ сыйлау үшін ананы. Баға жетпес асылдың сынығысың, мөлдір таза бұлақтың тұнығысың. Күндей ашық, айдай биік көңіліңді, жүрегімді нұрға бөлер жырығыңсың. Мені мүлде құлатпайтын сыңарымсың. Дүниеде таусылмайтын жыр әнімсің. Саған деген шын сөзімді өлеңімнен, жан анашым, жүрегіңнен ұғамысың. Кең пейілді, шын адалсың балашыңа. Бұл өмірде кім жете алсын анашыма, қолда барын аямай шын ниетпен, қиып бере салатын баласына. Мені күнде боташым деп еркелеткен, әр таңымды нұрға бөлеп көркем еткен. Қарызыңды өтей алман армана, тілегіңді берсем де көптен күткен.